Шенген аймағының шырқы бұзылудың азақ алдында тұр. Себебі Австрияның федералды канцлері жергілікті газетке берген сұхбатында үкіметтің ел шекарасындағы бақылауды барынша күшейтетін мәлімдеді. Енді мұнда Чехия, Германия, Венгрия немесе өзге де Еуроодақ елдерінің келген азаматтар жіті бақылаудан өтетін болады. Яғни мигранттар мәселесі қарапайым халыққа да кесірін тигізді. Канцлердің айтуынша, босқындар нөпірі Еуроодақтың Шенген аймағы қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмайтынын көрсетті. Сондықтан әр ел өз шекарасын өзі қорғауға тиісті. Айту кету керек, Австрия билігінің мұндай қадамға баруына Германияның Ауғанстан, Ирак, Иран және Африка елдерінің экономикалық дағдарыстан қашқан босқындарын осы елге бағыттау себеп болды. Ал Австрия бұл босқындарды қабылдауға құштар болып отырған жоқ. Сондықтан босқын мәртебесін алуға құқы жоқ келімсектерді елден шығармақ. Еске сала кетейік, бұған дейін Норвегия, Швеция, Дания және өзге де Еуропа елдері ағылған босқындар нөпірін тоқтату үшін ішкі шекараларда бақылауды осылай күшейткен еді.